Ya men yara, ya men yara, ya men yara mettel cenahaha, cenahaha, fi zulmetil leylil behimil el yeli. Yekinci hadis, bu yerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin düşünün bugünü dünyaya geldi. Дүйсен бүгіні дүниеден өткен пайғамбарымыз сұлайслам. Дұха уақыты дейді. Мединеге кірген уақытта пайғамбарымыз сұлайслам дұха уақытында кірген. Дұха деген пайғамбарымыз сұлайслам Меккеде Мединеге көшіп барған уақытта дұха деген күн найза бойы, бір екі найза бойы көтерілген уақытта Медине қаласына кірген екен. Осы дұха уақытында пайғамбарымыз сұлайслам дүниеден өткен. Бұл былай айтқанда, сәске уақыты мұсылмандар үшін өте ауыр күн болған. Пайғамбарымыз сұлайсламның дүниеден өтуі. Мысалы, жаңа пайғамбарымыз сойсам вафату расул дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның жаңа дүниеден өту жайын оқыған уақытта бір адам сондай жылағысы келеді. Сахабалар сондай жылап неткен. Жаңағыдай пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам анасы ибн Малик айтады, пайғамбарымыз сойсам жаңа несін пердесін ашты дейді. Мешіттің ішінде бірге болған ғой. Сөйтіп бәрі ойлап қалды дейді, қап бізге пайғамбар шығып бізге намаз оқып береді деп ойлады дейді. Бірақ бұл сөйтіп пердені қайта жапты дейді пайғамбарымыз сойсам. Сүйтсек пайғамбарымыз сойыстан бұл бізбен қоштасып атқан екен дейді. Жаңа содан кейін осы 13 күн ауырып пайғамбарымыз сойыстан Айша анамыздың үйінде дүниеден өткен. 13 күн бойы ауырып дүниеден өткен. Екінші хадис: Хаддасана Хумайд ибн Мас'адат аль-Басри, хаддасана Абдул Вахаб Сақафи ан Хумайд ан Анас ибн Малик қала: Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям рубъатан. وليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم وكان شعره ليس بجعد ولا سبت اسمر اللون اذا مشى يتكفأ. Енді бұл жерде де бұл хадисті Анас ибн Маликтен келген. Жаңа айттық, бұл жайында айтып өттік. Пайғамбарымыз сойсам қызметшісі болған бәрін айтып өттік. Дәл алдыңғы хадис сияқты қазір айтамыз. Пайғамбарымыз сойсам орташа бойлы еді дейді. Ұзында емес еді, қысқа да емес еді дейді. Хасанул джисм, бір денесі, дене бітімі өте көркем адам еді дейді. Яғни қараған адамның көзін тойдыратындай көркем адам еді дейді. Уакана шаруху лейса бижадин ва ля сабт. Оның шашы жаңағыдай қатты бұйра да емес еді, қатты сепкіл де емес еді, орташа шашы. Асмару лауни деген жаңа жүзі бидай реңді еді жаңағыдай. Сондай ақ бір қызыл не шырайлар араласқан. Иза маша ятакаффау дейді. Егер жүргенде ятакаффау дегені күшпен жүретін еді дейді. Яғни аяқтарын жоғары көтеріп, аяқтарының арасын кең алып, сөйтіп былай басқа рауаяттарда келеді, бір жоғарыдан түсіп келеатқан адам қалай түседі, сондай бір қуатпен жүретін болған дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Енді бұл жерде де бір нәрсені айтып кетсек болады. Бұл ғалымдарымызға Алла разы болсын, бізге былай айтқанда бүкіл ілімдерді жазып, былай айтқанда шайнап, аузымызға салып беріп тұрды. Біз соны тек қана не жұта білуіміз керек. Енді бұл жерде де бұл Анас ибн Маликтен мысалы ешқайсысында Анас ибн Маликтен сұрат деп келіп жатқан жоқ. Анас ибн Малик өзі әңгімелеп жатыр. Бұл жерде де бір нәрсені білу керек, ілім деген нәрсе ол аманат. Бұл сол нәрсені дәлелдеп тұр да, ілім ол аманат. Яғни Анас ибн Маликта менің осы бойымда сол нәрсе кетіп өзіммен бірге алып кетпейін деп жаңа адамдарға бұны айтып беріп жатыр. Себебі білесіздер, әрбір нәрсенің зекеті бар деген. Әрбір нәрсенің зекет беріледі деген. Ілімнің зекеті алған іліміңді беру деген халыққа. Сондықтан да бұл жерде де қарасақ, аманат, берілген аманатты халыққа беріп жатыр. Бұл екінші хадис осымен бітті.